өзім таныстырамын. Сәлеметсіздер ме? Күн қайырлы болсын. Есімім Орынтай. Толық аты жөнім Бейсенбек Орынтай Жеңісұлы. Мен екі шет тілі мамандығы бойынша Абылай хан атындағы Қазақ халықаралық қатынастар және әлем тілдері университетінің бакалаврлық деңгейін 3 жыл оқып аяқтадым осы Алматы қаласында. Мен Алматы облысы Ұйғыр ауданы Кетпен ауылының Мәшһүр атындағы орта мектебінде мектеп алды дайындықпен қоса 10 жыл оқып, 2017 жылы Алматы Қазақ мемлекеттік гуманитарлық және педагогикалық колледжінде шет тілі мұғалімі мамандығының базасын аяқтадым. Жалпы осы мамандық тек бастапқы теориясын түсіндіреді. Сосын осын бакалаврда жалғастырып 2024 жылы, яғни осы жылы аяқтадым. Мен біліммен қатар педагогикалық тәжірибелердің барлығын өте жақсы деген бағада өтіп аяқтадым. Соңғы педагогикалық тәжірибем ол диплом алды тәжірибесі болды, және мен ол тәжірибені Алматы қаласы Медеу ауданы Ыбырай Алтынсарин атындағы нөмір 159 мектеп гимназиясында 4 ай ішінде өтіп шықтым. Мен Алматы қаласы Медеу ауданының тұрғынымын, бірақ егерде басқа аудандарда орналасқан оқу орындарында жұмыс істеуге мүмкіндік туындаса, онда мен жұмыс істеуге дайынмын. Менің 3 жыл ішінде де бакалавриатта жинаған GPA, яғни ортақ ұпайым, ол 3/5. Ал бағаларыма келетін болсақ, жалпы менің 3 жыл ішінде оқыған 50 пәнімнің ішіндегі 31 өте жақсы, ал 19 жақсы деген бағада. Маған ағылшын тілінде сабақ жүргізген ұнайды. Алайда сабақты оқушы түсінбеген жағдайда 10-15% тамшыдай мөлшерлемеде қазақ тілінде түсіндірем. Жалпы негізгі нативті тілде түсіндірем. Менің ағылшын тілінде сөйлеу және жазу бағытым ол британдық ағылшын тілі. Жалпы британдағы ағылшын тілі бұл біздің білім беру жолымыздағы ісіміздегі талапқа сай келіп тұр, өйткені біздің оқулықтарымыз Оксфорд ағылшын тілінде жасалған дегендей. Сондықтан бұл талапқа сай келіп тұр. Менің қабылдау және өндіру шеберлігім, яғни receptive and productive skills, 4 skills, yes, жоғары деңгейде. Ал қазір IELTS тестілеуге де дайындалып жатырмын. Мен футболға, компьютерлік бағдарламаларға, фильмдерге қызығушылығым бар, қызығам, жиі көрем және шұғылданам. Бұл қызығушылықтарым айналып келгенде ағылшын тілін тереңірек үйренуіме үлкен ықпалын тигізді. Мысалы, алатын болсақ, компьютерлік бағдарламалар көбінесе бастапқысында ағылшын тілінде еді. Сондықтан бізге оны орындап отырып, learning by doing, яғни орындап отырып, мен параллельно ағылшын тілін үйреніп бастадым және үйреніп жаттым. 2012 жылдан бастап ағылшын тілін тереңірек үйренуді бастадым, яғни репетитормен үйреніп бастадым. Ал менің әрі қарай бұл тілді өзгелерге тәлім-тәрбиемен бірге үйрету жолын таңдадым. Ұстаздық жолы мен үшін ең дұрыс жол деген шешімге келдім. Менің қалауым ол оқушылардың ағылшын тілін үйренуі ғана емес, мен үшін олардың ағылшын тілін бойына сіңіруі, таным белсенділігінің артуына ықпал етуі өте маңызды. Not only language learning, language acquisition, yes. I want to acquire English, not only learning by the theoretical tasks, I hope, and it's my opinion, it's my path. Мен оқушылар үшін сабақта бірнеше әдістерді қолдануды оқып көрім, методика жағын қарастыратын болсақ. Соның арасында ойын әдістерімнің орны ерекше. Ойын әдісі ол баланың санасын шынықтырып, миына шабуыл жасайды, brainstorm. Қажетті физиологиялық және физикалық қозғалыстарын да реттеуге жол ашады. Оқушылар мұны жай сергіту деп ойлап қалар, яғни қимыл көзге қозғалыс көп болатындықтан. Бірақ олар сәйкесінше денемен қоса миын да шынықтырып отырады. Бұны бірақ дұрыстап қолдану керек. Storytelling әдісінде оқып көрем. Әсіресе оқушылар өздерінің оқиғасы арқылы мәтінді немесе жалпы тақырыпты түсінуге бейім келеді. Өзінің немесе өзгенің, немесе жалпы кейіпкердің бір сұхбаттасу әдісінде жиі қолданамын. Өйткені оқушылардың эгоцентристік көзқарасы, яғни өзі туралы айтқысы келетін көзқарастары кейбіреулері өзі туралы ағылшын тілінде айтып бергенін қалап отырады. Яғни tell me about yourself, for example,
және сөйтіп олар сұхбаттасу әдістері арқылы, немесе what do you want, сондай сұрақтар арқылы, мысалы түрткі болу, сынақтан өткізу деген сұрақтарды қою арқылы олардың да сұхбаттасу әдісі арқылы сол жалпы методикаға саяды. Жалпы сабақты жүргізуге тырысамын. Яғни бұл сабақтағы бұл әдіс бір тапсырманың ішіне кіреді. Енді біз жаңа айттық қой, түрткі болу, сынақтан өткізу сұрақтарында оқушыларға жиі қолданамын. Енді бұл бізге қолдану міндет болып саналады, бірақ бұны біз жалпы өзіміздің методикамызға сая қоса ыңғайлы және оқушыларға да түсінікті деңгейде қолдану, ол үлкен мұғалім үшін шеберлік негізі. Мен үшін сабақта оқушылардың 80% ағылшын тілінде толық жүргізгені маңызды. Біз білесіздер, дәстүрлі оқыту жүйесінде керісінше еді, яғни мұғалім көп сөйлеп, сабақты мұғалім көп жүргізетін, бірақ дәл қазір 80% оқушылардың белсенділік танытуы, сөйлеуі, инициатива жасауы маңызды. Бірақ олардың белсенділігін арттыру жұмысы көрінгенде мұғалім ретіндегі позициямды ұстанып, барынша түсіндіруге тырысамын. Егер олар түсінбесе, тапсырманы, мысалы теориялық тапсырмалар, грамматикалық тапсырмалар, ондай кезде өзім түсіндіру жұмысын көбінесе жолға аламын және практикалық жұмыстарды көбейтемін. Яғни оқушылардың барынша түсінуіне дейінгі жолдардың бәрін қамтуға тырысамын. 10 минутқа жетпеді менің өзімді таныстыруым, бірақ бәлкім сұхбаттасу жұмысы мүмкіндігі пайда болса, онда барынша өзім туралы айтып беруге тырысамын. Келесі жүздескенше, әріптестер, болашақ әріптестер, сізге алайца. Өзім таныстырамын. Сәлеметсіздер ме? Күн қайырлы болсын. Есімім Орынтай, толық аты жөнім Бейсенбек Орынтай Жеңісұлы. Мен шет тілі, екі шет тілі мамандығы бойынша Абылай хан атындағы Қазақ халықаралық қатынастар және әлем тілдері университетінің бакалаврлық деңгейін 3 жыл оқып аяқтадым осы Алматы қаласында. Мен Алматы облысы Ұйғыр ауданы Кетпен ауылының Мәшірәлов атындағы орта мектебінде мектеп алды дайындықпен қоса 10 жыл оқып, 2017 жылы Алматы қазақ мемлекеттік гуманитарлық және педагогикалық колледжінде шет тілі мұғалімі мамандығының базасын аяқтадым. Жалпы осы мамандық тек бастапқы теориясын түсіндіреді. Сосын осыны бакалаврда жалғастырып 2024 жылы, яғни осы жылы аяқтадым. Мен біліммен қатар педагогикалық тәжірибелердің барлығын өте жақсы деген бағада өтіп аяқтадым. Соңғы педагогикалық тәжірибем ол диплом алды тәжірибесі болды, және мен ол тәжірибені Алматы қаласы Медеу ауданы Ыбырай Алтынсарин атындағы нөмір 159 мектеп гимназиясында 4 ай ішінде өтіп шықтым. Мен Алматы қаласы Медеу ауданының тұрғынымын, бірақ егерде басқа аудандарда орналасқан оқу орындарында жұмыс істеуге мүмкіндік туындаса, онда мен жұмыс істеуге дайынмын. Менің 3 жыл ішінде де бакалавриатта жинаған GPA, яғни ортақ ұпайым, ол 3/5. Ал бағаларыма келетін болсақ, жалпы менің 3 жыл ішінде оқыған 50 пәнімнің ішіндегі 31 өте жақсы, ал 19 жақсы деген бағада. Маған ағылшын тілінде сабақ жүргізген ұнайды. Алайда сабақты оқушы түсінбеген жағдайда 10-15% тамшыдай мөлшерлемеде қазақ тілінде түсіндірем. Жалпы негізгі нативті тілде түсіндірем. Менің ағылшын тілінде сөйлеу және жазу бағытым ол британдық ағылшын тілі. Жалпы британдағы ағылшын тілі бұл біздің білім беру жолымыздағы ісіміздегі талапқа сай келіп тұр, өйткені біздің оқулықтарымыз Оксфорд ағылшын тілінде жасалған дегендей. Сондықтан бұл талапқа сай келіп тұр. Менің қабылдау және өндіру шеберлігім, яғни receptive and productive skills, 4 skills, yes, жоғары деңгейде. Ал қазір IELTS тестілеуге де дайындалып жатырмын. Мен футболға, компьютерлік бағдарламаларға, фильмдерге қызығушылығым бар, қызығам, жиі көрем және шұғылданам. Бұл қызығушылықтарым айналып келгенде ағылшын тілін тереңірек үйренуіме үлкен ықпалын тигізді. Мысалы, алатын болсақ, компьютерлік бағдарламалар көбінесе бастапқысында ағылшын тілінде еді. Сондықтан бізге оны орындап отырып, learning by doing, яғни орындап отырып, мен параллельно ағылшын тілін үйреніп бастадым және үйреніп жаттым.
2012 жылдан бастап ағылшын тілін тереңірек үйренуді бастадым. Яғни репетитормен үйреніп бастадым. Ал менің әрі қарай бұл тілді өзгелерге тәлім-тәрбиемен бірге үйрету жолын таңдадым. Ұстаздық жол мен үшін ең дұрыс жол деген шешімге келдім. Менің қалауым ол оқушылардың ағылшын тілін үйренуі ғана емес, мен үшін олардың ағылшын тілін бойына сіңіруі, таным белсенділігінің артуына ықпал етуі өте маңызды. Now, not only language learning, language acquisition, yes. I want to acquire English, not only learning by the theoretical tasks, I hope. And it's my opinion, it's my path. Мен оқушылар үшін сабақта бірнеше әдістерді қолдануды оқып көремін. Енді методика жағын қарастыратын болсақ, соның арасында ойын әдістерімнің орны ерекше. Ойын әдісі ол баланың санасын шынықтырып, миына шабуыл жасайды, brainstorm. Қажетті физиологиялық және физикалық қозғалыстарын да реттеуге жол ашады. Оқушылар мұны жай сергіту деп ойлап қалар, яғни қимыл көзге қозғалыс көп болатындықтан. Бірақ олар сәйкесінше денемен қоса миын да шынықтырып отырады. Бұны бірақ дұрыстап қолдану керек. Storytelling әдісінде оқып көремін. Әсіресе оқушылар өздерінің оқиғасы арқылы мәтінді немесе жалпы тақырыпты түсінуге бейім келеді. Өзінің немесе өзгенің, немесе жалпы кейіпкердің бір сұхбаттасу әдісінде жиі қолданамын. Өйткені оқушылардың эгоцентристік көзқарасы, яғни өзі туралы айтқысы келетін көзқарастары кейбіреулері өзі туралы ағылшын тілінде айтып бергенін қалап отырады. Яғни tell me about yourself, for example. Яғни сөйтіп олар сұхбаттасу әдістері арқылы, немесе what do you want, сондай сұрақтар арқылы, мысалы түрткі болу, сынақтан өткізу деген сұрақтарды қою арқылы олардың да сұхбаттасу әдісі арқылы жалпы методикаға саяды. Жалпы сабақты жүргізуге тырысамын. Яғни бұл сабақтағы бұл әдіс бір тапсырманың ішіне кіреді. Енді біз жаңа айттық қой, түрткі болу, сынақтан өткізу сұрақтарында оқушыларға жиі қолданамын. Енді бұны бізге қолдану міндет болып саналады, бірақ бұны біз жалпы өзіміздің методикамызға сая қоса ыңғайлы және оқушыларға да түсінікті деңгейде қолдану ол үлкен мұғалім үшін шеберлік негізі. Мен үшін сабақта оқушылардың 80% ағылшын тілінде толық жүргізгені маңызды. Біз білесіздер, дәстүрлі оқыту жүйесінде керісінше еді, яғни мұғалім көп сөйлеп, сабақты мұғалім көп жүргізетін, бірақ дәл қазір 80% оқушылардың белсенділік танытуы, сөйлеуі, инициатива жасауы маңызды. Бірақ олардың белсенділігін арттыру жұмысы көрінгенде мұғалім ретіндегі позициямды ұстанып, барынша түсіндіруге тырысамын. Егер олар түсінбесе, тапсырманы, мысалы теориялық тапсырмалар, грамматикалық тапсырмалар, ондай кезде өзім түсіндіру жұмысын көбінесе жолға аламын және практикалық жұмыстарды көбейтемін. Яғни оқушылардың барынша түсінуіне дейінгі жолдардың бәрін қамтуға тырысамын. 10 минутқа жетпеді менің өзімді таныстыруым, бірақ бәлкім сұхбаттасу жұмысы мүмкіндігі пайда болса, онда барынша өзім туралы айтып беруге тырысамын. Келесі жүздескенше, әріптестер, болашақ әріптестер, see you later.